Республикамызда әмелге асырлып атырған қайырлы ісілерге үлес қосуда отанласыларымыз күн сайын белсенділік көрсетіп атыр. Сақауат һәм көмек ұлыма халқылық әрекеті шеңберінде бүгін аймақларда мүтәж шаңырақларға жәрдемлер көрсетілмекте. Мейхір мүрубетлі қалқымыз әзел-әзелден бір-біреуге жәрдем қолын созу, сауаплы ісілерді ісілеуді өзінің әдуілі мінеті деп білген. Бұл бағдардағы жұмыслар бүгін елімізде әмелге асырылып атырған сиясатпенен және де үлес тәрізде кеңен жайған. Әсіресе бүгінгідей сынаулы күллерде қалқымызға тан кеңпейілік фазилетлер негізінде отанласыларымыз және де бірлесіп қолды қолға беріп бір-біріне жәрдем қолын созбақта. Сақауат һәм көмек ұлыма халқылық әрекеті шеңберіндегі қайырқомлық ісілері Қоңырат районында да кең түс алған. Ұлыма халқылық әрекеті шеңберіндегі нәубеттегі ұсындай ілажылар Қарақалпақстан Республикасы мұсылмандар қазияты басламасы менен райондағы Хәкім Сулайман жәмәтлік мешіті имам қатыбы, район хәкімлігі уәкілдері, район аймағындағы жәрдемге мұқтаж шаңырақлар, жалғыз басылы нұранилер, майыптылығы бар болған бұқаралар һәм халықтың басқа да жәрдемге мұқтаж қатламына азық ауқатлық өнімдерін жеткеріп берді. Екі балам группада, екі келінімен группада, соларға қараймыз деп азыра қиналын қарап едік. Мінекей мешіт қауымымыз, мына хакимиятымыз бәрі де махалла комитетлері хабар алып азық ауқат әкеп беріп жатырды. Осындай ауыр жағдайда біздерден хабар алып жатырды. Қатты қуаныштамыз. Рахмет, осындай бір-біреуге мүрубет қылып әкеп беріп жатқан азық ауқатларына үлкен мінетдаршылық білдіреміз. Келіншегім екінші группа инвалиді, сол азғантай нетіп отырып ек, қиналын қарап. Рахмет, он ақмай дегендей анамыналар әкеп беріп жатыр. Президентімізге рахмет, соларды бәрін нетіп, сол күлместіріп отырған. Әсірлер дауамында айрықша қастерленіп келгенге мұғаддес ислам діні халқымыз арасында өзара ауызбіршілік, ең жақсы сауаплы ісілердің бастаушысы сыпатында айрықша орынға ие болып келген. Әсіресе құт-берекет, жақсы тілек әм ниетлерменен елімізге кіріп келген, Рамазан айында жақсылық әм игілікті ниетлерге толы, ұсындай қайырлы ісілердің орыларда көплеп әмелге асырылуы, халқымыздың кеңпейілдігінің және бір көрінісі десек болады. Рамазан айы мехір мүрубет айы, Рамазан айы сақауат айы. Құрметлі президентіміздің көрсетпесімен басланған сахават һәм көмек ұлыма халықлық әрекеті Қарақалпақстан мұсылмандар қазияты һәм де бәрше имам хатиптеріміз бұған өз үлестерін қосып жатыр. Мұқтаждардың халынан хабар алу, кем тәмінленген шаңырақларға жәрдем қолын созу, инсандардың қалбіне қуаныш бағышлау бұл мұқаддес дініміздің көрсетпелерінен. Хадис шәрифте Расулулла саллаллаху алейхи ва саллям кім бір мұсылманның дүния тәшвишлерінен біріне кеткісе, Алла Тағала оның қиямет күніндегі қайғыларынан біріне кеткізеді. Кім дүнияда қиыншылық туған бірадарының ауырыны жеңіл қылса, Алла Тағала оның қияметтегі ауырыны жеңіл қылады. Бір бенде бір бендеге жәрдем берсе, Алла Тағала оған жәрдем көрсетеді деген. Демек, сондай сынақлы күндерде бір-бірімізге жәрдем беріп, мұқтаж инсандардың халінен хабар алып, кем тәмінленген шаңырақларға һәр тарапілеме жәрдем берсек, инсандардың қалбіне қуаныш бағышласақ, Алла Тағала жұртымызға файз берекет береді. Құрметлі әзіз отандасылар, осындай сауаплы әмелдерге һәммеміз һәм атсалсақ сауап болады. Һәммеміз һәм осындай жақсы әмелдер қылып, инсандардың қалбіне қуаныш бағышласақ, Құда қалесе, бұл сынақлы күндер артта қалады. Сынаулы күндерде ең үлкен таянышам күш бұл халқымыздың өзара ауызбіршілігі. Ең ағла инсанилық сезімдерменен суғарылған қайырлы ісілер болса, халқымыздың құдіретінен дерек береді.